Құрметті көрермен, біз дәл қазір ас үйдеміз. Жаңа бағдарлама басында айттық, бүгін өте дәмді тағамдар болады деп. Арнайы Шымкенттен келіп отырған фуд-блогер Айгерім Әліпбекова. Ханым, қош келдіңіз, қайырлы таң дейміз. Қайырлы таң, көргендік. Қоштымыз. Қош келдіңіз деп айтты. Алматы қаласына келіп отырсыз ғой сіз. Сонау Шымкенттен келіп отыр. Көргенде өте қуаныштымыз. Уақыт бөліп келгеніңізге алғыс. Және де бүгін Айгерім бір емес бірнеше тағам жасайды екен, құрметті көрермен. Айгерімнің балаусы екеу жасайды. Мен дәмін көрем. Не жасайсыздар? Бүгін мен арнайы Шымкентке хаттама жасаймын. Алматыда көпсі біле бермейді. Шымкентке хаттама деген болды. Хаттама десем түсінбей жатыр көпсі. Слайны тестама дейді. Негізі бізде оңтүстікте Шымкент, то есть хаттама деп аталады. Именно көк жуамен жасалынады. Основной бізде жаңадай жиындарда, оразаларда, құдай тамақтарда көп қойылады. Одан кейін? И окрошку дайындаймыз, как раз бізде жаңдай жаз мезгілі сезон шөлді де басатын әсіресе ыстық қаттамамен бірге ішкен кезде. Үйдегі бар затпен былайша айтқанда дәмді тағам жасайтын боламыз. Тамаша бірінші окрошку намастан сонда? Бірінші рет жасайын деп тұр, барлығын тұрап тұрам. Барлығын кубикке турай беріңіз. Орташа кубикпен мен қаттамаларын, қамырларын жая беретін боламын. Ал қаттаманың несін айтып кеттіңіз бізге? Көрерменге қызық қой. Жаңа көріп отқан көрермен бар. Мен мысалы бірінші рет естіп тұрмын өзім шынымды айтайын. Құрметті көрермен, өздеріңіз білетін болсаңыздар, жаза кетіңіздер біздің WhatsApp-қа. Үйде жасалу заңдылықтары бөлек қой. Әрбір қаттама, әрбір өңірдің, әрбір үйдің өзі тағамды ерекше жасаудың заңдылықтары бар. Қаттама деген не ол? Неден жасалады? Қалай жасалады? Қаттама деген әркім әртүрлі жасайды. Мен именно жаңағыдай көпсі жаңағыдай қарапайым рецептпен де жасайды. Сумен де илейді. Ал мен бұны именно газированный сумен және де жұмыртқа қостым, майонез қостым. Өйткені жаңағыдай жұмсақ болып, хрустящ болып шығуына көмектеседі. Газдалған сумен? Иә, газдалған сумен жасадым. Минерал. Содан жасап газды қосып қоя бересіз. Қазды қосып қоя қойсаңыз, Нұржан. Мен осы барлық картоптың бәрін тұра беремін. Иә, мынаған тұрап. Ішіне сала беремін, иә. Менің жаңа мен естіп тұрмын, енді окрошканы қайнатпайды екен дейді. Мен шынымды айтайын, окрошканы қайнататын қайнатпайтын білмейді. Қайнатпайды, тек қана жұмыртқамен картошканы ғана пісіріп аламыз, қалған. Мен де шынымды айтайын, ол қалай жасалатын окрошкан білмейді екен. Негізі бірақ үйде жасап қояды, өйткені жасалу жеңіл деп естідім. Сондай ақ бұны тағамды жылтпайсыз, қайнатпайсыз, ыстықтай қолмайды. Салқын күнінде мұздатқыш қойып қоясыз, тіпті тоңазытқыш қойып қоясыз, ашасыз да салып аласыз да жей бересіз. Ешкімнің мазасын алмайсың тамақ бер деп. Көже сияқты ғой, жаңағыдай жүгері көже деп аталады. Бізде астана жазда тоже жақсы шөлді қандырады. Тамаша, қыздар тағам жасай берсін, құрметті көрермен. Мына астанада жаңа театрдың қойылымының премьерасы болды. Қандай қойылым екен, келесі сюжеттен біліп танысайық. Иә, құрметті көрермен, бізді қыздар тағамдарын жасап жатыр және өздеріңіз жаңа театрда осы жаңа қойылымның премьерасын көрдіңіздер ғой. Біз еске сала кетейік, бүгін бізде қонаққа Джулия мюзиклының актерлары, актрисалары, әртістері келеді. Біз және көрермен сіздерге сол мюзиклға екі билет ойнатып жатырмыз. Яғни ұсынамыз, сыйлаймыз ол үшін сіздер. Алматы қаласында осы Джулия мюзикл қанша рет сахналанып қойылды? Осы сұрақтың жауабын табу керексіздер. Ол шамамен 100-150-дің ортасында. Әдейі, иә, оңайлату үшін арнайы айтып жатырмыз 100-150-дің арасы деп, себебі жаңа бір көрерменіміз жаз жіберген екен 70 деп. Сондықтан үйтіп шатасып қалмаңыздар. Ол кісі 100-ден 70 деп ойлаған ғой деп. Жақсы, кеттік ары қарай. Енді Нұржанның таңғы әзілдері, иә. Енді айтсаңыз, әйгерім, мен екі қияр турадым, екі картоп турадым. Міне осы көрсетейік. Содан кейін екі жұмыртқа турап, жуан саламыз. Және де шұжық, иә. Мен тесталарын жайып қойдым. Енді пісіруге кірісемін. Енді пісіресіз, ендеше мен бұлай қарай тұрайын. Сіз осы жерден орныңызды алып, жайғасып жасай берсеңіз болады. Енді әйгерім, айтсаңыз, иә, осы мысалы сіз үшін бір ең оңай тағамдардың біреуі сияқты, иә, бұл тағамдардың барлығы жасап жатқанымыз. Иә, тез жасалады, уже қолда үйреніп қалған. Қызықтыр ғой, иә. Аха, мынау түсіп қалмасын. Майды көп құймаймыз, кішкене ғана құямыз. Негізі үйде мен жаңағыдай қасықпен өлшеп құятын. Шымкенттің қаттамасын қалай пісіретінін көрсетіп жатыр енді қазір бізге. Тамаша, енді біздің окрошкамызды баласы турап, қаттамамызды Айгерім ханым қорғанша, құрметті көрермен, бізде шағын ғана үзіліс, кейін оның қалай жасалған тағы да бір рет айтып дәмін тататын боламыз. Арнадан ауыспаңыздар. Бұл Шымкенттік қаттама деп айтсақ болады. Айгерім ханым барынша дайындап жатыр. Иісі енді керемет. Мен мына жерде окрошка дайындап жатырмын, барлығын турап болдым. Айгерім,
қалай болып жатыр? Ойыңыздағыдай пісіп жатыр ма? Өзіңіздің ас үйіңіз емес, көңіліңіз толмай жатқан жоқ па? Жоқ, жақсы пісіп жатыр. Жақсы ма? Қабағыңыз түйіліп кетті ғой. Бірінші үйге толмай жатқан. Табаларыңызды ауыстыру керек деп. Иә, табаларыңызды ауыстыру керек шынымен, өйткені мына өте жұқа. Тез қызғаннан кейін мынау күйіп кетеді. Қалың табаларға пісіруге болады, иә? Иә, піспей қалады сол себепті. Үйтіп мына ортасы, беттеу шеті ой, пас кеткен екен сол себепті. Қыздар қауымының дайындаған асын мақтау және ойдағындай шығу ал қыздар қауымы үшін, үйдегі ханшайымдар үшін ол керемет бір жетістік және мақтаныш, иә? Әрине, иә. Енді әйгерім маған айтсаңыз, крошканың ішіне айранды құйып жіберейін бе? Иә, айранды құйыңыз. Толық түгелдей ма? Түгелдей құя беріңіз айранды. Құрметті көрермен, мені көрсете кетейін. Астында қияр бар, жұмыртқа бар піскен, шұжық бар, аскөк бар және де мына жерде тағы не салдым мен? Картоп салдым. Барлығы бар. Енді үстіне айранды құямыз. Айран шамамен енді көріп тұрсыздар, осы стақанның үлкендігінде етіп құйып жатырмыз. Бұдан кейін біз құрметті көрермен минералды су құямыз, иә? Иә, минералды су. Сәл етіп құйып араластырамыз, содан кейін бұған тұз салу қажет па? Тұз саламыз, жарты чайник қосып тұз саламыз. Тамаша, құрметті көрермен, бізде міне өздеріңіз көріпсіз, асханада қызу дайындық болып отыр, қонақ келеді дейді бүгін. Бүгін әріптесіміз ұланың туған күні, соған дайындап жатырмыз негізі. Иә, енді біз айта кетейік, иә, осы жерде жаңағы біз айттық қой, тапсырма бердік қой көрермендерімізге, иә. Мюзикл қанша рет болды екен? Джулия мюзиклы 100 бен 150-дің арасында қанша рет болды деп. Енді әйгерім, сіз де жауабыңызды айтыңыз, бәлкім билетпен қайтарсыз. Иә, қалай ойлайсыз? Қалай ойлайсыз? Джулия мюзиклы, Джулия деген әнді білесіз ғой, біздің студия айтқан. Жаңа айтқандарыңызды есте сақтамаппын ғой. Джулия деген. Ал айтсаңыз. Сіз біліп қойдыңыз ба? 100 дейді. Жоқ, мен жоқпын, мән бермедім, мән бермедіңіз ба? Енді сіз ал енді айтыңыз, бағыңыз сынақ көріңіз. Менен сұрайды деп ойламадым, әйтпесе жаттап алатын. Бұл көрерменде жазып жіберіпті, бір көрермен 125 дейді, біреуі 117 дейді, 105 дейді, 89 дейді. А, өлеңнің ішінде айтылған сөз ба? Жоқ, қазір біз сізге айтайық, мына қойылым, мюзикл, 100 неше рет қойылған. Сіз бір санды айтып қалыңыз қазір. Бұл шамамен 100 бен 150-дің ортасы. 100 бен 150-дің ортасы. Иә. Кез келген санды айтыңызшы. 100-де қала берейінші мен. 100-де қала бересіз. Мүмкін. Енді бағдарламаның соңында дейін кетпейсіз ғой, бізде өзіміздің актерлар да келеді, соның жауабын естіп, мүмкін екі билет ұтып қалуыңыз мүмкін. Енді құрметті көрермен, біз бағдарламамызды қыздар қауымы ас бөлмеде ерекше тағамдарын жасап жатса, біз жалғастырайық. Жалпы болса, естеріңізде болады шығар, бір 10 жылға жуық уақытта тоқтап қалған, бұл не тоқтап қалды десеңіздер, оқушы қыздарға жатыр мойны омырына қарсы вакцина егу. Бұл енді жалпы қазір қайтадан жаңғырып жатыр. Егу керек пе деген сұрақ туындап жатыр. Бұның пайдасы мен зияны қандай? Осы тұрғыда біздің әріптесіміз дайындаған сюжеті бар. Назар аударып бірге көрейік, тілейік. Құрметті көрермен, біз міне дайындап жатқан, Айгерім ханымның дайындап жатқан тағамдары өз мәресіне жетті. Қазір міне сіздің басқаруыңызбен жасалған акрошканы Нұржанға құйып беремін. Балауса бірінші жасап көріп жатыр. Иә, сіздің қаттамаңыз күшті болып шыққан сияқты. Иісі. Иісі деген керемет. Міндетті түрде бүкіл студия болып, осы жерде операторлар бар, бәріміз міндетті түрде көретін боламыз. Енді ал енді бәріңіз менің таңғы асыма назар аударыңыздар. Мен біздің Айгерім ханымның дайындаған шымкенттік қаттамасынан дәм татайын. Ал, бисмилла. Өте хрустящий сад. Сап көріңіздер. Қытырлақ күшті болып шыққан екен. Иә. Әрі түр-түрлі етіп жасауға болады екен, иә. Бізде астанда осы көкпияз қосылған ұнатады көбісі. Құрметті көрермен, құрамын білесіздер, Айгерім айтып жатыр. Міндетті түрде біздің инстаграм парақшамыздан да қайталап көрсеңіздер болады. Жасап көріңіздер, өте дәмді екен. Акрошка керемет шығып, мына енді бір суық мұздатқыш қойып қойсақ. Ішіне мұз салып ба, бір түстенген, асықпа күннің ыстығында осыны қаттамын үзіп жеп. Осыны дәм татсақ керемет болар еді. Сіздерге алғыс білдіреміз, қандай керемет болды. Енді бір ауылға сәлем жолдап жібереміз ба? Иә, Шымкент қаласына өзімнің оқырмандарыма сәлем жолдаймын. Үйдегі туысқандарыма. Тамаша, операторлар мырзаның туған күнімен құттықтаймын. Алғыс білдіреміз, ол да мына қарап алғыс білдіреміз сізге. Қолыңыз дерт көрмесін, отбасыңызды осылай дәмді тағамдарыңызбен, ашық қабағыңызбен қуантып жүре беріңіз. Бізге келіп тұрыңыз дейміз, алғыс білдіреміз.
Болды. Ерекше Шымкенттік қаттым үшін тағы да алғыс білдіреміз. Бүгін бізде қонақты болған Айгерім Әліпбекова, құрметті көрермен. Енді біз бағдарламыз одан әрі жалғастырамыз. Қыздар қауым жаңа айтып отырмыз, жақсы көңіл күй үшін тағамы дәмді шығу керек те. Және де бір қыздар қауымды көбіне сұлулықты сақтап қалу деген бір лайфхактар болады өздерінің. Бұрынғы таңда корейлік, француздық көптеген елдердің косметикасын қолданса, қазір біздің отандық та косметикалар бар. Ол қандай және қандай пайдасы бар, бірге көрейік.